Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер, бірінші қараған арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі, студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Садовая ауылының тұрғындары үйлеріне кіруден үзілді кесілді бас тартып отыр. Халық үкіметтен басқа елді мекенге көшіруді сұрайды. Аулалар мен қала ішіндегі жолдарды жөндеу керек. Саран қаласына жұмыс сапарымен барған облыс әкімі жауаптыларға осындай тапсырма берді. Uber Казахстан. Бұл танымал ақпараттық іздеу желісінің атауы. Аталмыш сервистік жүйенің филиалы биыл Қарағандыда ашылады. Маңызды жаңалықтардан бастайық. Жылда тасқын судан зардап шегетін Қарағандыдағы Садовое ауылының халқы 4-ші күн судың ортасында тұрған үйлеріне қайтудан бас тартып отыр. Тұрғындар үкіметтен жылда қайталанатын апаттан кейін жаңа үйлерді салған ақшаға көрші ауылдан баспана сатып әперуді сұрайды. Өткен аптада жаппай үйлерінен шығарылған жұрт талаптар орындалмайынша орнынан қозғалмайтындарын айтады. 2015 жылы табиғат апатынан қатты зардап шеккен Садовое ауылында қазір тірі жан жоқ. Халықтың көбі қауіпсіз жерге көшірілген, бірақ тұрғындар 1,5 метрге дейін көтерілген судың беті кері қайтса да ауылға қайта оралмаймыз деп отыр. Өйткені 2 жыл қатарынан тасқын суы шайған баспаналардың пана болатынына күмәніміз бар дейді. Жылдан жылға оған ақша шашып анда өкіметтен. Жылдан жылға ақша шашылып отыр ғой. Ол ақшаны бекер шашпай. Әлі де 10 рет түгіледі анаған. Әлі 20 рет келеді. Қаншама ем кесіпке де мына ақша бөлініп отыр ғой. Ол ақшаны үйтіп шашпасақ. Онанда бір жолы осы кәгеренде жер бар. Осы кәгеренге былай қарай орын бар. Сол жерге үй салса. Сәуірдің 12-сі күні үйлерінен 310-ға жуық адам көшірілді. Тағы ондаған тұрғын малды қараусыз қалдырмай ауылдың маңайында қалған. Ал топан су басқан баспананың саны 39-ға жеткен. Суға кеткен 39 баспананың арасында соңғы табиғат апатынан кейін салынған су жаңа үйлерде бар екен. Онсыз да сапасына шағымданған тұрғындардың қорқынышы бұдан да үдейе түсті. Өйткені 3 айдың ішінде тұрғызылған үйлердің қабырғалары баспанаға су кірмей жатып сөгіле бастады дейді. Қабырға кәдімгі ортасы айырылып кетті уже. Су келмей тұрғанда, енді су келгеннен кейін жағдай білмеймін, белгісіз. Әкімдіктегілер таулы жерде қалып қойған тұрғындарға азық түлікпен жанар жағармайды күніне 3 рет қайықпен жіберетіндерін айтады. Ауылға су кірген күні эвакуацияланудан бас тартқан 30-ға жуық адам қазір малдарын күзетумен әлек. Бізбен ұялы телефон арқылы тілдескен халық 4 күннен бері өз көліктерінде қонып жүргендерін айтады. Ал топан судан шығарылған малдары суыққа шыдамай қырылып жатқан көрінеді. Үйлеріне қайтқысы келмеген тұрғындар өзге жерге баспаналары тұруға жарамсыз болса ғана көшіріледі екен. Ал бұл пәтерлерді арнайы комиссия судың беті сейілгенде тексеруге кіріседі. Мейрамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысының әкімі Ерлан Қошанов жұмыс сапармен Саран қаласына барып қайтты. Аймақ басшысы моноқаладағы кәсіпорындардың жағдайымен танысты және жергілікті орта мектептің біріне соғып білім ордасының басшылығымен кездесті. Сапар барысында облыс әкімі аулалар мен қала ішіндегі жолдарды жөндеуге назар аударуды ескертті. Аймақ басшысы Саран қаласындағы жұмыс сапарын мұндағы су қойманың жағдайымен танысудан бастады. Шаһар әкімінің сөзіне сенсек, су қоймасындағы жағдай тұрақты. Жағалауында қорғаныс құрылыстары орнатылғандықтан су деңгейінің көтерілу қаупі жоқ. Алайда табиғаттың тосын мінезіне қай кезде де дайын болу керек деді аймақ басшысы. Но мы всегда оглядываемся на вышестоящее Чкаловское водохранилище, которое в случае аварийного... Это в ту сторону. Если здесь что-то случается, то у нас будет угроза прорыва дамбы. Вот мы наблюдаем большей частью... Дамбы этой. То есть, оно придет сюда? Да, оно все оттуда, придет сюда, если будет оттуда аварийный сброс. Понятно. Бұдан кейін аймақ басшысы ішкі бетон компаниясына барды. Бұл жерге кәсіпорынға шикізат жеткізудің қиындығы айтылды. Тіпті көлік жолының жағдайы сын көтермейді. Сол себепті де дайын өнімдер тасымалдау көрсеткіші кеміп, өндіріс қуаттылығы бәсендеген. Бұл жердегі жол құрылысына шамамен 70 миллион теңге қажет. Саран қаласының әкімі қалалық бюджеттен қажетті сомманың бір бөлігі қарастырылғанын, ал жетпей тұрған ақша жағы шешілетіндігін мәлімдеді. Бұл жерге қараша айына дейін жол салу жоспарланып отыр. Теперь проблема у нас вот с этой дороги. Как будете ездить тогда? А у него есть эта альтернативная дорога через город. Да. И сейчас у него проблемный вопрос, чтобы эту дорогу полностью отремонтировать. Мы просчитали расчетную смету, перевод Белое шоссе
у нас получилось 68 миллионов. По уточнению, в июне месяце мы этот вопрос уже решили. И сделаем полностью вот эту дорогу, технологическая дорога под грузовой как раз. Да, здесь еще одна небольшая проблема. Здесь у нас двухочковая труба, 12 миллионов. Мы тоже думаем, мы это положительно все решили. До ноября месяца данная дорога, как технологическая работа, дорога будет работать полностью. Сонымен қатар Ерлан Қошанов осы аймақтағы Қазцентр электропровод атты кәсіпорынның жұмысымен танысты. Бұл орталық талшықты оптикалық кабель өнімдерін шығарады. Компания тауарларын отандық елдің нарығында және ТМД елдеріне экспорттайды екен. Вы знаете, в Казахстане много кабельных заводов. Сіздер білесіздер, Қазақстанда шоғырсым шығаратын зауыттар көп, бірақ дәл біздің технологиямен өнім шығаратын кәсіпорындар өте аз. Біз тек шоғырсым ғана шығарып қоймай, металл өңдеу жұмыстарында жүргіземіз. Қазіргі таңда біздің өнімдер отандық телекоммуникация, теміржол салаларында сұранысқа ие болып отыр. Облыс әкімі бұдан кейін Саран қаласындағы нөмір 4-ші жалпы білім беретін мектепке барды. Аталмыш білім ордасында бүгінгі таңда шамамен 700-ге тарта оқушы білім алады екен. Орталықтың ұстаздары аймақ басшысына басты мәселе спорт залдың жоқ екендігін айтты. Еще 77 школ имеют такие спортзалы. То есть проблема у нас есть. Необходимо строительство еще 15 спортзалов надо строить. Здесь два класса объединены, сделал спортзал. Вот такое решение. Вот это дети сделали макет. Аймақ басшысы Жамбыл 55 көшесіндегі көп қабатты тұрғын үйдің ауласына да соқты. Осы аймақтарды жөндеуге қалалық бюджеттен шамамен 13 миллион теңге бөлінген. Жөндеу жұмысы мамыр мен маусым айларында жүргізіледі. Сметалық жоспарларға жолды жөндеумен қатар көшелерді жарықтандыруда кіреді. Саран қаласының әкімінің айтуынша қала көшелері 2 жылда жөнделетін болады. Мы в этом году объявили такую программу борьбы с грязью. И вот эти все дворы, здесь 10 дворов представлены, 43 дома охватывают. Эти дворы будут заасфальтированы в этом году. В этом году сколько дворов? 10 дворов. 10. 10 дворов. Всего сколько дворов? Всего вот таких крупных дворов у нас чуть более 20. Чуть более 20. Половина уже. Мы вот такие крупные объекты, мы обеспечить хотим, во-первых, проход, пешеходный проход, все связки между дворами обеспечить и обеспечить внутреннюю чистоту в этих дворах. Саран қаласының әкімінің айтуынша осы жылы шамамен 600 километр жол орташа жөндеу жұмыстары жүргізіледі деп жоспарланған. Аймақ басшысы іссапар соңында келер жылы Саран қаласындағы жолдарды жөндеуге облыстық бюджеттен қаржы қарастыру мүмкін екендігінде айтып өтті. Айдар Дәуренұлы, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласы Қарағанды қалалық әкімдігінің актив отырысында талқыланды. Жиынға шахарымыздың білім, дін, құқық қорғау салалары мен мемлекеттік мекемелердің өкілдері қатысты. Тақырыпты тілшіміз толықтырсын. Елбасының үндеу мақаласына арқау болған негізгі тақырыптардың бірі білім саласы. Өз сөзінде елбасы білімді көз ашық көкірек ояу болуға ұмтылу біздің қанымызда бар қасиет деген болатын. Қалалық актив отырысында алғаш сөз алған білім саласының үздік мамандары да мақалада қаузалған ғылыми жобалардың дәл қазіргілге қажетті бағдар екенін айтады. Елбасы жеке адам емес, тұтас халықтың бәсекелік қабілетін арттырса, табысқа жетуге мүмкіндік аламыз дейді. Біз бұрын бәсекелік туралы айтып жүрміз. Ендігі бәсеке ол ұлттың аймақтық жаһандық бағасы, білімге, қызметке, зияткерлік өнімге, сапалы еңбекке ұмтылу. Бүгінгі жас ертеңгі елдің болашағы елбасы қай кезеңде болмасын келер ұрпақтың кез келген сынға төтеп бере алу керектігін жиі айтады. Бұл жолғын деуінде де ұлт көшбасшысы осы жастар мәселесін айналып өтпеді. Онда болашақ бағдарламасынан бастау алған жастарға деген үлкен мүмкіндіктер бүгінгі күнге дейін күн тәртібінен түспейтін мәселе делінген болатын. Өз кезегінде қарағандылық жас буын өкілдері де елбасының артқан міндеттері мен бірегей жобаларын қолдауға дайын екендіктерін жеткізді. Қазақстанды дамыған елдер қатарына қосу міндетінен жастарда шет қала алмайды. Қайта соның нақ ортасында болады. Мақалада ел жастарының алдына айқын мақсат міндеттер қойылып, өскелен ұрпаққа үлкен жауапкершілік жүктеліп отыр. Себебі отанымыздың бет бейнесі және оны келесі ұрпаққа қалай тапсыра алатынымыз жас ұрпақтың белсенділігіне байланысты деп білемін. Бүгінде Қазақстан жастары кез келген елдегі құрбы-құрдастарымен ғылым, спорт, мәдениет саласында да лайықты бәсекеге түсе алады. Қалалық активті қорытындылаған қала әкімі Нұрлан Әубәкіров те президент ұсынған барлық бастамаларға атсалысуға қараған жұртшылығы дайын екендігін айтты. Елбасы қоғамның рухани даму барысында еліміздің тарихындағы жаңа есімдерге ерекше мән береді. Елбасымыз рухани жаңғыру барысында
заманның ағымына қарай бейінделіп, қабілетті болу мәселіне назар аударуға шақырады. Біз Қазақстанның азаматтын ретінде елбасымыздың бастамысымен толықтай келесеміз және қолдаймыз. Айта кетейік, елбасы мақаласында бұдан өзге патриоттық ұлттық тақырып төңірегінде бірнеше батыл ұсыныстар айтылды. Атап айтқанда, әлемнің 100 үздік оқулығын қазақшаландыру, қазіргі Қазақстанның даму жолына үлес қосып жатқан 100 жаңа есімді анықтау, жастарды патриотизмге баулу жолындағы туған жер бағдарламалары халықтың қызу қолдауына ие болды. Жанайдар Майкен, Олжас Хаппасов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Өзгеде жаңалықтар жөнінде. Биыл Қарағандыда Uvert Казахстан ақпараттық іздеу желісінің сервистік жүйесі ашылмақ. Жоба авторлары жүйені еліміздегі тұтынушыларға тиімді, әрі Яндекс, Google сияқты ақпараттық сервистерінен де сапалы қылуды көздейді. Uvert Қазақстан ғаламтордан ақпараттық іздеу желілік сервистік жүйесі 2014 жылдан жобасын патенттеуге ұсынғанымен ресейлік арнайы мекемелердің тексеруіне өтіп, былтырғана еліміздің әділет министрлігіне тіркелген. Мамандардың айтуынша, кейбір ақпараттық желілік сервистік құралдар жалған немесе уақыт өткен деректерді салып халық шатастырады. Ал аталмыш компания сұранысқа орай бәсекелестікті арттыру мақсатында тұтынушыларды толық нақты мәліметтермен қамтамасыз етпек. Жылына қазақстандық мекемелердің 50 миллион доллар көлемінде қаржысы шетелдік ақпараттық іздеу сервистік желілеріне кетеді екен. Әр бір пайдаланушыға жалпы бүкіл түскен пайдадан, осы Uvert системасынан түскен пайдадан әр бір пайдаланушыға, тіркелген пайдаланушыға бонус ретінде қайтарылып отырады. Біздің енді расчеттарымыз бойынша әбден бәрін іске қосқаннан кейін 500 теңгеден 4,5-5 мың теңгеге дейін қайтарып беру мүмкіндігі болады. Шетелдік компаниялар демеушілік көрсетуге ықылас танытқанмен отандық кәсіпкерлер ғаламтордың пайдасын түсіне қоймайды. Ал шетелдік азаматтар демеуші болса, онда Uvert сол мемлекеттің меншігі болып кетеді. Сондықтан да отандық кәсіпкерлерден үлкен үміт күтуде. Бұған дейін жобаны жасауға 20 миллион теңге жұмсалған. Енді бастапқы іске қосуға 30 миллиондай, ал толық жүзеге асыру үшін 9 миллион теңге қаржы қажет екен. Өзге бизнесмендер инвестиция салмаған күннің өзінде биыл жұмысымызды бастап кетуге тырысамыз дейді жоба жетекшілері. Сейчас в данное время, да, в бета-версии уже сосканировано. Қазіргі таңда қазнеттің 90% Uvert-ке көшірілген. Бүгінде Uvert жұмыс атқаруға даяр десе де болады. Дегенмен бар жұмыс толық дайын болмағандықтан әрі отандық инвесторлар инвестиция құяды деген үмітіміз де зор. Себебі жұмысты бастағанмен жарнамаға көп қаражат керек. Жоба авторлары Ринат Хисамов, Яков Александр, Константин Злобенко. Бүгінде кез келген компаниямен әріптестік орнатуға дайын отырған мекеме, ол демеушілермен түскен пайданы бөлісуге де дайын екен. Әзірге Uvert ақпараттық сервистік жүйесіне қазақстандық сайттар тіркелген. Келешекте шетелдік ақпарат құралдарын қосып, әлемнің кез келген нүктесінен мәлімет алуға жағдай жасалады. Сондай-ақ жұмысты қазақ және орыс тілдерінде бастап, алдағы уақытта ағылшын және басқа тілдерде де ақпарат берілмек. Жаңабек Наров, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Халық арасында 15 сәуір ұлттық махаббат мерекесін атап өту дәстүрге айналып келеді. Қозы көрпеш Баян сұлу күніне орай жыр жауқар жаққан жұлдыздар атты кездесу кеші ұйымдастырылды. Шаһарымыздың үлгілі отбасылары жастармен бірігіп, ғашықтар күнін ерекше түрде тойлады. Бейресми форматтағы кездесу кешінде атаңызға айналған Қозы көрпеш пен Баян сұлудың махаббаты баяндалды. Амангелді мен оның жұбы Зағыпран отау құрғандарына 6 жыл болыпты. Амангелді өзінің өмірлік жарын сырттай біліп жүріп, араласа бастаған соң 2 аптадан кейін дәстүр бойынша алып қашқан. Зағыпран да Амангелдіге деген көңілі ерекше болған. Бүгінгі күні қос ғашық бірге ән айтып, той көрерменнің көзайымына айналған. Амангелдінің айтуынша, Әулие Валентин күні халықаралық дәрежеде тойланғанымен, өзіміздің төл мейрамымыз Қозы мен Баянның махаббатын ұлықтағанды жөн санайды. Бұның мақсаты жалпы Валентин күнінен біздің қазақ жастарын алшақтату, Валентин күнін кішкене бойларынан алыс ұстату басты мақсат осы. Кездесу кешіне ғашықтар күнін тойлауға құмартқан жастар жиналды. Кештің шымылдығын ақын Мирас Асан жан-жары Жадыра Байбұланова Раушан гүлін ұсынып, жұбайына деген арнауымен ашты. Шара барысында жұптар сахна төріне жайғаспас бұрын жүргізушілердің дайындаған арнайы тапсырмасын орындады. Білесің сен де, мағұрсыз мына дүниеде махаббат үшін Қозы мен Баян ерте.
Қозы көрпеш Баян Сұлу мерекесін атап өтуді ең алғаш белгілі журналист әрі жазушы марқұм Мартбек Тоқмырза бастап берген еді. Ондағы мақсат әулие Валентинді ұлықтамай, керісінше жастарымыздың өз әдебиетіміздегі ғашықтарды үлгету еді. Ғашықтар күніне арналған ең алғашқы қазақ тілді тілек хаттар да сол кезде жасалған еді. Содан бері осы күні түрлі іс-шаралар ұйымдастырылғандығын ұйымдастырушылар ескеріп кетті. Поэтический клуб «Жыржаухат», который работает более 10 лет. «Жыржаухар» ақындар клубын жастары өзерін махабат хикаяларын баяндау арқылы жақсы көру махабат деген не екенін жастарға түсіндірмек болды. Әрине, жыл өткен сайын бұл мейрам қарағандылық жастардың арасында танымал болып келетіндігі қуантады. Қозы көрпеш Баян Сұлу күні 2011 жылдан бері жыл сайын аталып келеді. Бүгінде жастар арасында танымалдыққа да ие болуда. Бірақ бір өкініштісі әулие Валентин күнін тойлайтын қазақстандықтар Қозы көрпеш Баян Сұлу мерекесін әлі кең көлемде атап өткен емес. Аяжан Ералқызы, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Полиция қызметіне орналасқан 50 жас маман салтанатты түрде ант қабылдады. Сонымен қатар, оқуын бітіріп келген лейтенант шеніндегі жұлдыз таққан мамандар енді ел қауіпсіздігін сақтауға атсалыспақ. Қиында жауапты жұмысты жауапкершілікпен атқару да ант қабылдаған жастарға жүктелмек. Салтанатты рәсім қазғатар тізілген саптың алдында әскери маршпен басталды. Сапта тұрған 50 жас маман еліне адал қызмет жасауға ант бермек. Олардың арасында жол-патрульдік полкының полицейлері мен криминалистер, учаскелік полицейлер, тергеушілер және түрлі қызметтерді атқаратын тәртіп сақшылары да бар. Қуат әділет әскер деңгейін Теміртаудағы полиция оқу орталығында оқып келген. Енді ел қауіпсіздігін сақтауға ант беріп, жол полициясына қызмет атқаруға кірісті. Өзім қуаныштым, өзім халқыма, еліме, отаныма қызмет ететін, адал қызмет ететін деп ант беремін. Ант қабылдау рәсіміне облыстық ішкі істер басқармасының басшысы Мергенбай Жаппаровтың өзі де қатысты. Генерал-майор әрбір азаматтың, оның ішінде полиция қызметкерлерінің отанын сүюге, батыл да шынайы сауатты қызмет атқаруға міндетті екенін атап өтті. Қазақстан полициясына 25 жыл толады. Соған қара, соған байланысты бүгін үлкен салтанатты шеру өткіздік. Осы салтанатты шеруде 50 жас қызметкер ант қабылдады. 10 сотрудник министрдің бұйрығымен бірінші лейтенанттық звониясын алды. Салтанатты рәсім аяқталған соң көпшіліктің алдына арнайы мамандандырылған сарбаздар шықты. Арнайы сарбаздар әріптестеріне қылмыскерлерді ұстау кезіндегі әдіс тәсілдерін көрсетті. Мерекелік шараға аға әпкелерін құттықтауға 91-ші мектептің кадет оқушылары да келді. Олар да болашақта Қазақстан полициясының қатарында болуды армандайды. Сондай ақ тәртіп сақшылары жылына 2 рет көктем мен күзде киім ауыстырады. Бұл күні де барлық полиция қызметкерлері жаздық киім үлгісіне ауысқан. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Қарағанды қаласының ішкі істер басқармасы жол-патрульдік полиция полкіне полиция және жүргізуші полиция қызметтеріне жұмысқа қабылдау басталғандығын хабарлайды. Орта немесе арнаулы орта білімі бар, әскери борышын өтеген немесе әскери техникалық мектепті аяқтаған, жүргізуші куәлігі бар және бұрын істі болмаған 25 жасқа дейінгі үміткерлер негізгі талаптарға сәйкес келеді. Ішкі істер басқармасының мамандары барлық полицейлерге жеңілдіктер қарастырылғандығын және заң аясындағы әлеуметтік кепілдемелерге ие болатындығын айтады. Қызметке үміткерлерге еңбек өтіліне байланысты тұрақты және уақытылы жалақы беріледі. Жыл сайынғы 30 күндік еңбек демалысы және 20 жылдық қызметтен кейін зейнетке шығу мүмкіндігі бар. Бұдан бөлек барлық отбасы мүшелері тегін медициналық қызмет алуға құқылы. Ал жалдамалы пәтерде тұратын қызметкерлер үшін өтемақы қарастырылған. Барлық сұрақтар бойынша Ермеков көшесі 118А мекенжайы бойынша келіп жауап алуға болады. Байланыс телефондары экранымызда. Хабарымызды одан әрі жалғастырайық. Қарағанды жарық компаниясы электр тоғын есептегіш заманауи құрылғыларды орнатуды қолға алды. Энергетика саласының мамандары мұндай жаңа технология қаланы жарықтандыру жұмысының сапасын арттырып, апаттардан сақтайды деп отыр. Қазірдің өзінде компания 350-ге жуық көп қабатты үйлерге аталмыш есептегіш құрылғыны орнатып үлгерген.
Ишимс көшесіндегі 66 үйде 2016 жылға дейін электр тоғының тұйықталу кесірінен бірнеше апаттар орын алып, салдарынан тұрғындар жиі жарықсыз қалып отырған. Өткен жылдан бастап аталған үйдің халқы Қарағанды жарық компаниясының ұсынысымен барлық электр желілерін жаңартып, тұрақты жарық көзіне қол жеткізіпті. Получается, мы этот дом выбрали специально, потому что біз жаңа есептегіш құрылғыларды орнату үшін бұл үйді әдейі таңдап алдық. Себебі аталған аудан орталық жылу жүйесіне қосылмағандықтан тұрғындардың көбі электрлі жылыту құрылғыларын пайдаланады. Бұған дейін мұнда электр апаттары жиі орын алып тұратын. Енді біздің ұсынысымыз бойынша тұрғындардың келісімімен өткен жылдан бастап Ишимск көшесіндегі 66 үйдің барлық тоқ жүйесі ауыстырылды. Халық үшін бұл жаңа жүйе өте тиімді болмақ. 2017 жылы аталмыш үйге электр тоғын есептегі жаңа құрылғылар орната бастаған. Мамандар жаңа технология халықты артық шығынан құтқарып қана қоймай, электр жүйесіндегі ақауларды автоматты түрде реттеп отырады дейді. Өз кезегінде тұрақты электр энергиясын тұтынушы тұрғындар да Қарағанды жарық компаниясы электр жүйесін жаңартқалы бері бұрынғы мәселелерді ұмыттық дейді. Но потом вот все-таки люди поняли, что это нужно. Біз бұл құрылғыларды орнату үшін 3 ай бойы тұрғындардан ақша жинадық. Барлығы 540 мың теңгедей болды. Әрине, бұл аз ақша емес, бірақ бұл қаражатқа жаңа есептегіш құралдармен қоса компания өкілдері жалпы үйдің электр сымы толық ауыстырып береді. Трансформатор орнатыпты, жаңа құрылғылар орнатылғалы бері артық шығын жоқ. Баяғыдай күнде бір тұрмыстық техникамыз жанбайды, әрі автоматты түрде. Бұл біз үшін өте ыңғайлы болды. Айта кетейік, жаңа есептегіш құрылғыларды ауыстыру туралы Қазақстан Республикасының энергетика министрлігінің электр энергиясын қолдану туралы ережесінде мақұлданған. Сол себепті де жауапты компания өкілдері қала тұрғындарын тез арада жаңа есептегіш құрылғыларын орнатуға шақырады. Жанай Драмакен, Олжас Қаппасов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал қаламызда барбер шоптың тағы бір орталығы ашылды. Тек ерлерге арналған шаштараздың кезекті филиалы оңтүстік шығыс ауданында орналасқан. Жаңадан тұсауы кесілген барбер шоп орталығының ашылу салтанатына арнамыздың тілшісі де қатысып қайтқан еді. Жаңадан ашылған орталықтың ашылу салтанатына нәтиже сүт фабрикасының басшысы Ерлан Әшімде арнайы қатысты. Айта кету керек, барбершоптың алғашқы орталығы өткен жылы сәуір айында ашылған болатын. Шаштараздың басшысы Әбіш Әлішерге мұндай орталық ашу туралы ой шет мемлекетте білім алып жүргенде туындаған екен. Әлішердің ендігі арманы осы саланы қазақ жерінде дамыту. Болашақта жоспар, Құдай қаласа, енді осы ашқан екінші филиалын ары қарай жүргізу, ары қарай жұмысын өркейту. Кейін Құдай қаласа уақыт көрсете берер. Қолдау ең бірінші ата-анама. Ең бірінші ата-анама, достарыма, келіп жатқан қонақтарыма. Мені ашыңдар, мені біз көмектесеміз, мені сендерге келеміз деп жатқан. Ең бірінші ата-анама. Барбершоп деген ол тек қана бай адамдарға емес. Мысалы, барбершоп деген студенттен бастап, пенсиядағы атаға дейін арналған жер. Да, мысалы, ерлер шаштаразы. Қазақстанда алғашқы барбершоп орталықтары шамамен 6 жыл бұрын пайда болған. Негізі бұл сала Италия, Англия, Америка құрама штаттары сынды шет мемлекеттерде жақсы дамыған. Тағы бір айтып өтер жайт, жас кезінен шаштараз саласына қызығушылық танытқан Әлішерге Қарағандыда барбершоп ашу туралы ой шет елде жүргенде келген. Начал интересоваться. Я в Казахстан приехал, уже начал в интернете искать. К сожалению, в то время ресурсов очень мало было. Да и в то время в Казахстане вообще два барбершопа было. Жаңа орталықтың ашылуына келген қонақтарға Әлішер өз шеберлігін көрсетті. Ол бұл жолы сақал мұртты ылғалды қыру туралы түсіндірді. Жас маманның айтуынша орталықта тек жоғарғы сапалы фирмалық косметикалар қолданылады. Ал кеш ұйымдастырушы Мира Ахметованың айтуынша бұл Әлішердің жалпы отбасылық кәсібі. Себебі жас маманның әкесі де шаш қиюмен айналысады екен. Барбершопқа келетін болсақ, біздің сері жігіттерімізге арналған салон деп айтуға да болады. Шаш әрлеу, сақал әрлеу, сондай жақсы қызмет. Енді осындай жастарды қолдау үшін бүгінгі жиынға келіп отырмын. Рахмет. Енді өзімнің бауырымды қолдап осы бүгінгі ашылуды өз қолыма алып, өз мойныма алып, қонақтарды шақыру, соның бәрін мойныма алып бүгін осындай шараны ұйымдастыруға бел болдым. Шаштараздың қызметінің бағасы қол жетімді. Орталықтың білікті мамандары жас студенттен бастап зейнеткерлерге дейін қызмет көрсетеді. Жаңадан ашылған шаштараздың мекенжайы экранда көрсетілген. Айдар Дәуренұлы, Олжас Ғаппасов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Әдеттегідей спорт жаңалығымен тәмамдайық. Қарағандылық Шахтер футбол клубы ел премьер-лигасында кезекті ойынын өткізді.
16 сәуір күні Теміртау қаласында тобыл командасын қабылдаған жерлестеріміз бірде-бір есебімен тең тарқасып, қостанайлықтармен ұпай бөлісті. Ойын басталғаннан ақ қарсылас команда өткір шабуылдармен Шахтер қақпасын біраз торы олдады. Ойынның 15-ші минутында кеншілер командасы бірден екі ойыншы алмастырып алаңға Елнұр Мангутке мен Оралхан Өміртаевтар шықты. Бірақ құрамдағы бұл өзгерістер кеншілердің ойын жақсартпады. Керісінше Альмир Махутдиновтың орындауындағы айып тобын қарағандылықтар өз қақпасына соғып тобылды алға шығарды. Бірінші кезеңнен кейін үзілістен кейін Шахтердің ойыны жүре бастады. Алма кезек шабуылдар барысында оңтайлы сәтті жақсы пайдалана білген кеншілер командасының шабуылшысы Дәуренбек Тәжімбетов таблодағы есепті теңестірді. Жалпы екінші кезеңдегі ойын қос тарап үшін де тартысты өтті деуге болады. Қауіпті шабуылдар болғанмен көбі қақпадан қиыс кетіп жатты. Қорытынды есеп бірде бір. Кезекті кездесуін тең нәтижемен аяқтаған Шахтер футбол клубының бапкері Алексей Еременко кездесуден кейінгі сұхбатында «Менің ойыншыларым барын салды, қиын сәтте есепті теңестіре білді. Ендігі мақсат алдағы ойындарға жақсы дайындалу» деді. Айта кетейік, жерлестеріміз 29 сәуір күні өз алаңында Премьер-лиганың үздіктерінің бірі Шымкенттік Ордабасы командасын қабылдайтын болады. Жанайдар Майкен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Аптаның алғаш күні келіп түскен айшықты ақпараттардың легі міне осындай болды. Қандайда қызықты жаңалықтарыңызбен бөлісілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет, эфирде қайта жүздескенше, аман сау болыңыздар.